Ресейде мобилизация кезінде әскери бөлімшелерді тастап, елден қашқандарға қатысты. Алғашқы үкім шықты. Екі сарбаз шартты жазалды. Сот Ресей Федерациясы Қылмыстық кодексінің жаңа баптары бойынша жаза кескен. Бір үкім Мурманскіде дезертерлік туралы бап бойынша екеуі бөлімді өз бетімен тастап кеткен үшін. Яғни Великий Новгород пен Мәскеу маңындағы Солшнегорск қаласында болған оқиғаларға қатысты. Жергілікті ақпарат көздерінің деректеріне сүйенсек, бұл үкімдер 44-тің президент Владимир Путин есті түзетулерге қол қойған соң қылмыстық кодекске енгізілген жаңа баптар негізінде шығарылған.